Мынау дәм жаман ғой. Жаман дәм шығады мынау. Бұл жолы жолым болып кетті, иә, достар? Сәлем, достар. Қалайсыңдар? Сіздермен бірге Ниндзя Бекабой және Ниндзя Мадияр және де Заңғар әке. Иә, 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 достар. Біздің видеоларымыз сіздерге ұнап отыр ма? Ұнаса не істеу керек екенін білесіздер ғой. Айта бермейтін шығармыз. Иә, иә. Бүгін біздің кезекті челленджімізді жалғастыратын боламыз. Ол өте қызық болады. Иә, иә, достар, қызық болмаса көрмейтін де едіңіздер ғой. Бүгінгі біздің челленджіміздің тақырыбы қандай, Заңғар? Ол ма? Достар, бұл челленджде біз мына парақтың үстінде X0 ойнайтын боламыз. Ол қалай сонда? Ол жерде бір әші және бір тәтті зат болатын болады. Соны екеуі ойнайтын боласыңдар. Кім ұтады, сол тәттіні жейді, ал кім ұтылады, сол жаман әші нәрсені. Сен ойнамайсың ба не? Мен жүргізуші боламын. Неғып сен жүргізуші боласың? Мен өткен правам бар ғой, водительмін ғой. Жүргізуші деген қазақша водитель, наоборот. Достар, бізде әшіге брокколи, ал тәттіге альбени. Әші емес қой. Қазір деген кезде көресің. Бекабой, мен сенің брокколиң, Мадияр, мен сенің альбениң. Енді осы заттармен яқа X0 ойнап бастайсың. Давай, баса. Мен екеуін қоямын ғой. Мен достар, мен қайсыма қояды екенмін? Қайсыған қойсам ұтадым? Мақ, ортаға қоя салайын. Достар, мынау өтірік қайға қойсам екен деп өтірік бізді алдап отыр. Бұның бір ойлаған планы бар, мен бұны білемін. Әр ойында бұл сондай нәрсе шығарып келеді. Мен ұтылғым келмейді. Мен шетке қоямын. Мадияр мынаны алдын жапты. Көрейік ал, Бекабой, жүр. Мақ, амал жоқтан шетке жүре салайық енді. Амал жоқтан шетке жүре салайық деп көрдіңдер ма? Әтей бізді алдап отыр, достар, сіздерді де алдап отыр. Сеніп қалмаңыздар. Давай, Мадияр, жүр. Ұтсашы мынаны, мен кейін. Ал мен оны тағы алдын жабамын. Бекабойдың планы орындалмай қалды, көрдіңіздер ма, достар? Бірақ Бекабой берілмейді, ол бірдеңе тауып шығады қазір. Давай, жүрші, жүр. Мақұл, мен Мадиярдың алдын жабайын онда. Мә. Достар, мынау менің планымды біліп қойды. Мен бәрібір де ұтылмаймын. Аха, достар, мен ұттым. О, айттым ғой, достар, мынау бірдеңе шығарып береді деп айттым. Мына бірдеңе басында бар бірдеңе, сиқыршы ма бірдеңе дуалап отырады әрбір. Не ма, достар, мен ұтылып қалдым. Сонда мен мына брокколи жеймін ба? Аха, сен ұтылдың. Енді брокколи жейсің. Ал мен шоколад жеймін. Мә, же. Мә, мынаның бүкілін жеп қой. Мынау дәм жаман ғой. Жаман дәм шығады мынау. Зато пайдалы. Же, же, жеп қой бүкілін. А мен шоколадын жеймін. Бесеуін де жеп қоясың. Мощный, достар. Бұл жолы жолым болып кетті, иә, достар. Басым істесе осындай ғой, достар. Айттым ғой, достар, сендерге. Бекабой бәрібір де мықты. Енді біз екіншісін жалғастыратын боламыз. Мадияр, екіншісін жеңіп қалма. Достар, мен жеңілмеймін. Мен кегімді аламын Бекабойдан. Достар, бұл жолы Бекабой емес, Мадияр бастайды. Тәттіге мынандай помидор, ал әшіге не деп ойласаңыздар, әші чеснок. Әдейі өзім таңдап алдым, достар. Бекабой жей алмайды. Достар, мен чеснок пен помидор да жей алмаймын ғой екеуін де. Қалай ұтсам? Ұтсам да жей алмайтын нәрсе аламын, ұтылсам да жей алмайтын нәрсе аламын ғой мен. Ха-ха, Бекабой қазір ұтылады. Мен онда бастайын. Мен ортасына қоямын. Мадияр Бекабойдың тактикасын қолданып жатыр. Байқадыңыздар ма? Енді Бекабой қандай тактика ойлап табады екен? Көрейік. Достар, мен мына жаққа жүре салайын. Ал мен болсам мына жаққа қоямын. Аха. Аха. Да, жүр. А мен болсам оның жолын жабам. Достар, көрдіңіздер ма? Бекабойдың басы істеп кетті. Давай, жүріңдер. Ал мен мына жаққа қоямын. Аяқ, дұрыс. Ал мен мынау жаққа қоямын. А, мынау жаққа қоямын. Ема, достар, сәл-ақ қалған еді Бекабойдың, ай, Мадиярдың ұтылуына. Әлі де кеш емес, бірақ мен ұтамын. Иә, сен ұтасың, ұтасың. Ал, достар, ойын қызық болып жатыр, иә? Давай, енді кім жүреді? Мен мына жаққа қоямын. А мен мынау жаққа қоямын. Так. Мен мына жаққа қоямын. Бұл бізде ничья болды. Сол үшін ешкім ештеңке жемейді. Достар, бұл бізде ничья болды. Сол үшін ешкім ештеңке жемейді. Жоқ, жоқ, жоқ. Екеуің де чеснок жейсіңдер. О май гад! Мәңдер, екеуің екі чеснок. Бірінші Мадияр жесесің. Давай, Мадияр жеген. Қарап тұрып достар. Чеснок ащы ғой енді. Артынан помидор жейік та. Ей, жемейсің, нельзя, нельзя. Давай, же. Кішкене жеген. Жоқ, бәрін же, бәрін же. Жоқ, Давай, бол. бәрін емес. Кішкене деген болмайды, Мадияр. Кән, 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 тағы же. Тағы же, тағы же. Неповторимый Ащы. вкус. Давай енді бекауы жесін. О, міне бекауы таза жеді, таза жеді. Достар, екеуінен де кегімді алдым. Ойбай, ай, жұтып қойған едім байқаусызда. Қалай, достар? Мен сіздерге қалай кек алғаным ұнады ма? Ұнаса лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Иә, иә, достар, біздің челлендж сіздерге ұнады ма? Ұнаса лайк басып тіркеліп кетіңіз арнаға. Достарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар. Иә, достар. Иә, достар, айтпақшы, мен Инстаграм каналым мен TikTok каналыма тіркелмеген екенсіз ғой. Астында Инстаграм каналға сілтеме тұр. Соған кіріп, ол жақта қызықты видеолар өте көп. Кәдімгідей ішектеріңіз ауырғанша күлесіздер. Иә, иә, достар. Сонымен бүгінгі ниндзя және заңғар әке челленджіміз бітті.